Қызылорда қаласы Ұлағат білім ордасы мектебінің 7 А сынып оқушысы Науан Әйкерім. Шәкәрім Құдайбердіұлы, жүректен аққан қанымнан. Жүректен аққан қанымнан жиіркенген өрдек гүл, сайраған бұлбұл зарынан нұрланады қызыл. Гүлге асық боп сайраған, қызыл тілді қайраған, ішінде оты қайнаған мұңлы шерменен бұл. Қайық қылып денемді, ақыл билеп кенемді, ой сырқырап жөнелді, шетсіз судан өтер біл. Жарға жетсем болғаны, су алған көңіл толғаны. Басыма қыдыр қонғаны, ақсамдағы миллион жыл. Басқаны сенен білмесем, қайғырмасам күлмесем, дүниені көзге ілмесем, кім менде ер, кім әділ. Жендет көзің маған сал, иманыммен жанымды ал. Жаңа жанмен иман сал, қайта жарат, рахым қыл. Бұл мен емес шын мені, жарат, жоғалт өзгені. Тазарт мына дүниені, бұл адамнан қалсын тұл. Әлемді мен билесем, зұлымдықты сүймесем, залымды ұндай илесем, нәпсі болса маған құл.